Германия әуежайларындағы шеруге байланысты мыңдаған рейс кейінге шегелді. Әуежай қызметкерлері жеті бірде ірі қалада өз қызметтерін атқарудан бас тартқан. Олар басшылықтан жалақыны 6%-ға өсіруді талап етіп отыр. Нәтижесінде Франкфурттың өзінде 400 рейс тоқтады. Ал Мюнхенде жағдай тіптен қиын. Мұнда 740 ұшақ иесі бағытқа ұша алмай тұр. Германияның ірі әуе компаниялары қыруар шығынға батуда. Соңғы мәліметтерге сәйкес, жұмысшылар шеруінен 90 мың жолаушы жолынан қалған. Біздің талабымызды орындамайынша дәл осындай жағдай қайталана береді. Бұл қадамға мәжбүрліктен бардық, бірақ осы аптада бұл сұрақ өз шешімін табады деп ойлаймын. Ақшқа бағытталған рейсті кейінге қалдырғанын осы қазір естідім. Сондықтан өзге ұшаққа билет алып Прага арқылы болса да елге ертерек жетуге тырысып жатырмын. Бірақ дәл бүгін мына жерден ұшу ұшпасым екі талай.